Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Психотроптық заттарды өндіретін жасырын зертхана ұйымдастыруға және оның жұмыс істеуіне қатысы бар деген күдікпен 4 адам ұсталды. Оның үшеуі жергілікті, біреуі шетелдік азамат. Күдіктілер Ақмола облысының аумағында кейін Нұр-Сұлтан қаласында әрекет еткен. Есірткілер интернет желісінде сатылыпты. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің Нұр-Сұлтан қаласы бойынша департаменті, экономикалық тергеу департаменті және Ұлттық ұланның бүркіт арнайы мақсаттағы бөлімшесімен бірлесіп жүргізген операция кезінде әлгі азаматтардан есірткі мен психотроптық заттар табылды. Сондай-ақ оларды жасау кезінде қолданылатын химиялық реагенттер мен жабдықтар да әшкереленді. Ұсталған адамдар Ұлттық қауіпсіздік комитетінің тергеу изоляторына қамалды. Сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Еліміздің 10 өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Қазгидрометтің хабарлауынша Жамбыл, Түркістан, солтүстік Қазақстан, Қостанай облыстарында күн күркіреп жел көтеріледі. Ақмола, Қарағанды, Атырау, Батыс Қазақстан облыстарында бұршақ жаууы ықтимал. Ал Павлодар өңірінде қатты жауын жауып тұман тұрады. Еліміздің оңтүстік аймақтарында өрт алу қаупі сейілген жоқ. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Баға қайда барасың? Елімізде жеміс-жидек пен көкөністер қымбаттауы мүмкін. Бұған не себеп? Экономика жаңалықтарынан білеміз. Бейрұттан береке кетті. Жарылыстан жапа шеккен шаһарда ұрлықтар көбейіп, тонау оқиғалары жиілеген. 3000 астам тұрғын баспанасынан айырылды. Салғырттық сан соқтырды. Батыс Қазақстан облысында қараусыз қалған бүлдіршіндер құдыққа құлап қаза тапты. Қара жамылған отбасы 2 бірдей баласынан айырылды. Ата-аналарының қарауынсыз қалған бүлдіршіндер құдыққа құлап қаза болды. Қара жамылған отбасына 2 бірдей баласынан қайырған қайғылы оқиға Батыс Қазақстан облысында тіркелді. Өткен тәулікте елімізде болған оқыс оқиғалар туралы алдағы топтамада. Батыс Қазақстан облысында бір үйдің 2 баласы ашық қалған құдыққа құлап, қайтыс болды. Оқыс оқиға Бірлік ауылына қарасты Шошай қыстағында болды. 3 жасар қыз бен 1 жастағы ер бала тереңдігі 3 метр болатын құдыққа құлап кеткен. Қазір осы жағдайға байланысты сот медициналық сараптама тағайындалды. Құтқарушылардың дерегінше соңғы 3 жылда аймақта балалардың ашық тұрған терезеден құлап кетуінің 20 фактісі тіркелген. Осындай оқиғалар алдында да бізде 2017-2019 жылдары сондай ашық тұрған септиктерге түсіп кеткен оқиғалар орын алған болатын. Сондықтан біздің мынау облыс тұрғындарына айтарым, балаларды мына ересектердің қарауынсыз қалдырмауларыңызды сұраймыз. Осы жылдың өзінде бізде 14 адам суға батты, оның 7-і бала, өкінішке орай. Ақтөбе облысында браконьерлер 70 киікті сұлатып салған. Тәртіп сақшыларының қолына түскен күдіктілер ақбөкеннің мүйізін саудалауды кәсіп етіпті. Бұрын заң алдында жауап беріп, істі болған азаматтардың 2-і шаруа қожалықтарының жетекшілері. Қылмыс үстінде қолға түскендерден киіктің 135 мүйізі мен 11 қол таразысы табылды. Күдіктілердің бірінің үйінен ресми тіркелмеген аңшы мылтығы мен қызыл кітапқа енгізілген жануардың еті анықталды. Ал қорасына жабайы қабанды қамап қойған. Аталған деректер бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Шығыс Қазақстан облысының Ұлан ауданы тұрғыны саудалау үшін 19 түп қара сора шөбін өсірген. Есірткі затын баптап өсіруді қолға алған азамат кезекті жедел алдын алу шарасы кезінде анықталды. Саяжайлардың бірін тінту кезінде полицейлер кептірілген өсімдікті тауып алған. Артынша есірткі заты сол жерде өсірілгендігі де белгілі болды. Тәркіленген бұйымның салмағы 12 келіден астам. Күдіктіге қатысты қазір қылмыстық іс қозғалды. Общий вес изъятых наркосодержащих растений. Күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдар жалғасуда. Оның әрекеті қылмыстық кодекстің 296 бабы, 4 бөлімі және 300 бабы бойынша бағаланады. Бұл баптар бойынша айыпталушы 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жахан ақпаратына ойысайық. Бейруттегі кеме жайда болған жойқын жарылыстан кейін шамамен 4000 ғимарат пен 4200-ден астам
автокөлік қирап қалған. Бұл оқиғадан келген шығынды есептеген мамандардың мәліметі. Қазір аймақта күзету жұмыстары күшейтілді. Себебі зардап шеккен аудандарда тонау фактілері тіркеліп, шамамен 40 адам қамауға алынды. Айта кетейік, оқиғадан шаһардың көптеген инфрақұрылымы зақымдалды. Олардың ішінде 100 жылдан астам бұрын бой көтерген тарихи мекемелер де бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша, қазір Бейруттегі медициналық орталықтардың 50%-ден астамы жарамсыз күйде. 300 мыңнан астам тұрғын баспанасынан айырылды. Қайғылы оқиға онсыз да экономикалық жағдайы мүшкіл Ливанда одан бетер есеңгіретіп тастады. Халықаралық ұйымдар өңірде гуманитарлық дағдарыс орнап, азық-түлік тапшылығы пайда болуы мүмкін деп дабыл қағады. Қазір Бейрутке әлемнің түкпір-түкпірінен гуманитарлық көмек жеткізіле бастады. Түркияда әйелдер шеруі жалғасып жатыр. Кеше Анкара көшесіне жүздеген қыз-келіншектер шығып, отбасыдағы зорлық-зомбылықтан қорғайтын Ыстанбұл конвенциясынан Түркияның шығуына қарсылық танытты. Полиция жолды жауып, наразылық танытушылардың тарқауын өтінгенде қақтығыс болып, күштік құрылымдар 25 әйел. Ресми өкілдері аталған келісімнен шығуыне шықпау жөніндегі шешімді осы аптада қабылдайтын жеткізді. Айта кету керек, отбасындағы теңдікті сақтауды көздейтін құжатқа 2011 жылы қол қойылған, биыл ел президенті Реджеп Тайип Ердоған басқаратын партия аталған келісімнен Түркияның шығатынын мәлімдеді. Өткен жылы Түркияда 474 әйел қасақана өлтірілген, бұл 2011 жылмен салыстырғанда екі есеге көп. Ал Ақштың Мичиган штатында атаналар мектептердің ашылуын талап етіп ереуілге шықты. Жуырда жергілікті билік аймақтағы эпидемиологиялық ахуалға байланысты жаңа оқу жылы онлайн басталатын хабарлаған болатын. Ал жиналғандар балалардың қашықтан білім алуына қарсылығын білдіруде. Наразы жұрт оқушылар мектеп қабырғасында оқып, әрі спортпен шұғылданып, сынаптан тыс үйірмелерге қатысуы керек деген пікірде. Атаналар баланың үйде отыруы оның психологиялық жағдайына кері әсер етуі мүмкін дегенді алға тартады. Мектеп басшылары болса, оқу форматы енді қараша айында ғана қайта қарастырылады деп отыр. Коронавирус індеті жастардың білім алып, кәсіби шыңдалуына кедергі келтірді. Бұл туралы халықаралық еңбек ұйымы мәлімдеді. Зерттеуге қарағанда оқу орындарының қашықтан білім алуға көшкелі жастардың 60%-нің белсенділігі төмендеген. Сарапшылар дерт жас мамандардың кәсіби дайындығы мен жұмыс табуына да кедергі болып қана қоймай, психологиялық жағдайына кері әсер еткенін айтады. Мексика билігі ел аумағында коронавирусқа қарсы америкалық және қытайлық вакциналарды сынақтан өткізуге рұқсат берді. Сөйтіп, Латын Америкасындағы бұл мемлекет қазір үш шетелдік компаниямен келісімшартқа отырған. Екпе тиімділігін көрсетсе, сынақтан өткізу жұмыстары қыркүйекте басталып, келер жылдың қаңтарына дейін жалғасады. Бұл өте қуанышты жаңалық. Біз бір америкалық және екі қытайлық компаниямен меморандумға қол қойдық. Олар вакциналарын сынақтан өткізу жұмыстарының соңғы үшінші кезеңін біздің елде жүргізеді. Қазір екпе бойынша басқа да компаниялармен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Негізі осы Мексикада расталған деректер саны 500,000-ға таяп қалды. 54 мыңға жуық тұрғын коронавирустан көз жұмды. Мұнда сондай-ақ COVID-19 құрбандар арасында медициналық дәрігерлер көп. Бұл көрсеткіш Ақшпен салыстырғанда 4 есе, Бразилиямен салыстырғанда 8 есеге жоғары. Биылғы 2-ші 90-да Британия экономикасы соңғы 65 жылда болмаған құлдырауға ұшырады. Бұл жайында ұлттық статистика басқармасы хабарлап отыр. Елдің жалпы ішкі өнімі 1-ші 90-мен салыстырғанда 20,4%-ке түсіп кеткен. Бұл 1955 жылдан бері жүргізіліп келе жатқан есептердің ішіндегі ең төменгі көрсеткіш. Мамандар бұл рецессияны тек қана пандемиямен байланыстырады. Өткен аптада Англия банка биыл елдің жалпы ішкі өнімі 9,5%-ке төмендейтін болжаған. Uber компаниясы Калифорниядағы қызметін бірнеше айға тоқтатуы мүмкін. Басты себеп Сан-Франциско жоғары сотының шешімі. Сот бұйрығы компанияға жүргізушілерді штатқа алуға міндеттейді. Алайда компаниялар еңбек заңын орындаудан бас тартып,
жүргізушілермен мердігер ретінде келісімдер бекіткен. Осылайша такси жүргізушілері еңбек және декреттік демалысы және өзге де әлеуметтік төлемдерден қағылды. Бұған дейін пандемияға байланысты Uber такси қызметіне деген сұраныс айтарлықтай төмендеп кеткені хабарланған. Жаһанды жайлаған пандемия салдарынан 500 000 өзбекстандық қаржыдан таршылық көріп, азыққа мұқтаж болмақ. Бүкіл әлемдік банк, халықаралық еңбек ұйымы мен ЮНИСЕФ осындай болжам жасап отыр. Егер карантиндік шектеулер әрі қарай жалғасатын болса, онда кедейлік шегінен төмен өмір сүретін азаматтардың қатары көбейе түседі дейді мамандар. Коронавирус өзбек экономикасына оңай соқпады. Туризмнің де туралағанын айта кету керек. Демалушылардың саны 60%-ға қысқарған. Бұған дейін сарапшылар ұлттық экономиканы сақтап қалу үшін алтын валюта қорын сатуды ұсынған еді, алайда қазір қымбат металдың құны төмендей бастады. Профессор Беляков. Виталий Беляков деген белгілі ғалым, әрі эпидемиолог, жұқпалы ауру кету үшін келмейді. Бізбен бірге өмір бойы қалады деп еді. Ендеше бұл дерттен құтыламыз деп сенбеуіміз керек. Ол біздің қолымыздан келмейді. Бұған тек бейімделуге тиіспіз. Яғни елдің әл-ауқатын арттыруға, қоғам үшін пайдалы болуға тырысуымыз қажет. Елімізде жем-шидектер мен көкөністер қымбаттауы мүмкін. Бизнес өкілдері келесі маусымда баға көтеріледі деп болжап отыр. Бұған не себеп? Әріптесім Ғазиза Мұхамметжанова айтып береді. Толығырақ әріптесім, сөз кезегі сізде. Рахмет, Азамат. Сала мамандарының айтуынша, шаруаларға карантин жағдайында кәсібін дөңгелету қиынға соқты. Шетелдік серіктестермен де байланыс үзілген. Тақырыпты сәлден соң жалғастырамыз. Армысыздар. Карантин жағдайында шаруалар мүмкіндігінше жеміс-жидек пен көкөніс өсіргенімен биылғы маусымда өнімнің көп бөлігі жоғалтты. Бұл туралы бизнес өкілдерімен сұхбаттасқан LS сараптама агенттігі хабарлады. Мысалы, кәсіпкер Болатбек Алиевтің айтуынша, шекаралар жабық болғандықтан кейбір шетелдік серіктестермен байланыс үзілген. Алайда өндірушілердің өздері де тауарды сыртқа шығаруға қауіптенеді. Екінші жағынан ішкі нарықта да өнімдерін емін-еркін өткізе алмайды, себебі ірі сауда орталықтары карантин режимінде жұмыс істеп тұр. Сондықтан қазір көтерме саудамен айналысатындар жеміс-жидекті шағын көлемде алып жатыр, ал өнімнің басым бөлігі қоймаларда сақталған көрінеді. Бұдан бөлек кейбір шаруалар қызметкерлерімен және серіктестерімен есеп айырылса алмай жүрсе, енді бірі өнімін сақтауға жағдайдың жоқтығынан зардап шегуде, дейді сала өкілі. Сайып келгенде мұның барлығы қыстың басында оңтүстіктегі кәсіпкерлерге, кейін жалпы ел аумағындағы жағдайға әсер етеді. Ал келер маусымда бау-бақша өсіруге бел буған шаруалар кәсіпті қайта бағалап, өнімдерінің бағасын көтеруі әбден мүмкін. Ал қазір нарықтағы баға айдары, бүгін өңірлердегі жүзімнің бағасын шолып өтеміз. Ең арзан жүзім Шымкентте, келісі 500 теңге. Түркістанда жидекті 550 теңгеден сатады. Қостанайда да бір келі жүзім 550 теңге тұрады. Петропавлдықтар жидектің бұл түрін 600 теңгеден алады. Ал Ақтауда жүзімнің бағасы 558 теңгеден бастап 620 теңгеге дейін. Нұрсұлтанда жүзімнің 1 килограмы 800 теңге. Биыл Қазақстанның жалпы ішкі өнімінің өсу қарқыны -2%-ке дейін төмендеуі мүмкін. Ресейдің несиелік рейтингтік агенттігі осындай болжам жасап отыр. Сарапшылардың айтуынша, биылғы дағдарыс республика экономикасына екі жақты соққы болды. Ішкі және сыртқы жағдайлар экономикалық өсімге қатты әсер етті. Қазақстан экономикасының мұнай нарығына тәуелділігін сарапшылар сыртқы факторларға жатқызған, ал ішкі фактор ретінде карантиндік шараларды атап өтті. Дегенмен, карантин алынғаннан кейін мұнай өндіруден басқа салалар 2021 жылдан бастап қалпына келеді, дейді олар. Ауыл шаруашылығы мен қайта өңдеу өнеркәсібінде ең жоғары өсім күтілуде, бірақ аталмыш салалардың қызметін толық мен қалпына келтіру үшін шамамен 4 жылдай уақыт қажет. Сонымен қатар шағын және орта бизнес, сауда және қызмет көрсету бағыттары да оң динамика көрсетеді.
Қазақстанда тұрғын үй нарығы қайта қалпына келе бастады. Карантинге қарамастан 2020 жылдың бірінші жартысында Қазақстанда 6 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілді. Quarter.kz сайтының мәліметтері бойынша жаңа ғимараттардың көбі Елордада бой көтерген. Мұнда бір айда 27 жаңа тұрғын үй кешені пайдалануға берілді. Жаңа жобаларды іске қосу бойынша шағын қалалардан Ақтау, Атырау және Шымкент көш бастап тұр. Мамандардың айтуынша сатып алушылардың көбейіп, жаңа баспаналарға сұраныстың қалпына келуі құрылыс компанияларының ұсынысты одан әрі арттыруға ынталандырады. Баспана құны орта есеппен 3-5%-ке өскен. Quarter.kz сайтындағы деректер бойынша 9 қаланың 7-уінде үй қымбаттаған. Мысалы, маусымда Нұр-Сұлтандағы ең арзан пәтердің шаршы метрі 140 мың теңге болды, ал шілдеде ол 160 мың теңгеге дейін өсті. Тек Шымкентте және Атырауда ғана өткен айда баға төмендеген. Шымкентте 1 шаршы метр шілде айында 500 теңгеге, ал Атырауда бірден 80 мың теңгеге арзандады. Бұл жаңа тұрғын үй кешендерінің пайда болуымен байланысты. Ең қымбат жылжымайтын мүлік Алматыда, ондағы пәтерлердің шаршы метрі 478 мың теңгеден жоғары. Ал ең арзан үйлер Ақтөбеде, ондағы баспаналардың шаршы метрі 166 мың теңгеден басталады. Соңғы ақпарат, отандық қаржы нарығындағы сауда-саттық нәтижесі бойынша доллардың орташа бағамы 418 теңге 90 тиын, евро 492 теңге 14 тиын және рубль 5 теңге 72 тиын. Мендегі ақпарат легі осындай, Азамат, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, ғазизда, экономика жаңалықтарымен бөліскеніңізге, ал біз шетел баспасөзіндегі маңызды мақалаларға шолу жасайық. Ливандық Альмадон басылымы Бейрут портындағы қайғылы оқиғадан кейін елдегі саяси жағдайдың қалай құбылатыны туралы жазыпты. Мақала авторы Мунир Аррабияның жазуынша, мұның бәрі алдағы аптада белгілі болмақ. Франция президенті Эммануэль Макрон бастаған делегациядан кейін Ливанға басқа елдердің өкілдері де келеді. Қайғылы оқиға гуманитарлық көмек көрсетуді сылтауратқан шетелдіктер үшін іздегенге сұраған болды. Осылайша олардың келіссөз жүргізу үшін Бейрут қабаруына жол ашылды. Мысалы, француздар Хезболлаға қарымта қайтаруға тырысады. Бұқаралық ақпарат құралдары Ливанның соңғы екі үкіметі шииттердің әскери ұйымына арқа сүйеп келгенін жазады. Дегенмен француздар мәселенің сәтімен шешілерінен үмітті. Ал Вашингтон керісінше Хезболланың қарап отырмасына сенімді. Қазір Ливан халықаралық және араб делегацияларын күтіп алуға әзірлік үстінде. Сенімді дерек көздеріне сүйенсек, Бейрутқа ақш мемлекеттік хатшысының орынбасары Дэвид Хейл бастаған америкалықтар келуі тиіс. Америкалықтар Ливан билігімен гуманитарлық көмек көрсету, сонымен қатар қару-жарақ қоймалары, зымырандар, Біріккен ұлттар ұйымының Ливандағы бітімгершілік күштерінің жұмыс көлемін, шекараны демаркациялау, Ливан мен Сирия арасындағы барлық заңсыз өткізу бекеттерін жою секілді бірқатар даулы мәселелерді талқылауды жоспарлап отыр, деп жазады Альмадон. Бейруттағы алапат жарылыстан кейін әлемдік державалар қарап отырмай, елдегі жағдайды реттеуге белсене кірісті. Ливанның болашағы алдағы аптада белгілі болмақ. Британдық Таймс басылымы ағын сулардың қаншалықты қауіпті екендігін жазады. Ирландия ұлттық институтының зерттеушілер тобы елдегі өзен көлдер мен теңіз суына ағызылған көң мен түрлі қалдықтар құрамында антибиотик бар екендігін анықтаған. Осылайша антибиотикке төзімді супербактериялардың пайда болғанын айтып отыр. Енді ғалымдар зерттеу жұмыстарына қажетті 300 еріктіден тұратын топ жасақтамақ. Олардың жартысы кәсіби жүзушілер, серферлер және үнемі өзен көлдер мен теңіз жағасында демалатын адамдардан құралады. Ал қалған 150 адам суға сирек шомылатындар. Осылайша ғалымдар супербактериялардың адамзат популяциясына қалай түсетінін анықтап, антибиотикке төзімді бактериялардың таралуын бақылауды мақсат етіп отыр, деп жазады басылым. Дені сау адамдардың ағзасына түскен антибиотикке төзімді бактериялардың әрекеті басқа қарапайым микробтарға ұқсайды. Алайда супербактерия жараға, қуыққа немесе қанға түссе, жағдай ушығады. Осының кесірінен емделуі қиын, инфекция пайда болуы мүмкін, дейді жоба авторларының бірі доктор Лиам Берг.
қанағат қарын тойғызат, бірақ осыны ескермегендер тәуелділікке ұрынат. Халықаралық Black Elephant экологиялық қауымдастығының негізін қалаған Феликс Маркер бұл дертпен күреш жолдары туралы тұжырымын Slate басылымында жариялапты. Біздің тұтынуға қатысты әдетіміздің нашақорлықтан еш айырмашылығы жоқ. Қоғамда қалыптасқан пікірге сүйенсек, тәуелділік белгілі бір затқа құштарлықпен шектелмейді. Жауырды жаба тоқуға ұмтылу да осының белгісі. Өзін өзгелерден қорсынғандардың қылығын да осылай түсіндіруге болады, деп жазады автор. Маркер өзінің мұндай дерттен айығуына не себеп болғанына да тоқталыпты. Біріншіден, тәуелділік өзімшілдік ауруы. Сондықтан мойын сұнып барынша кішіпейіл болуға тырысқан жөн. Өкінішке қарай, қазіргі қоғамда осындай қасиет жетіспейді, деп жазады автор. Екіншіден, қиындықтан қорықпаған дұрыс. Себебі, үрей атаулыдан өмір бойы қашып құтыла алмайсыз, ал ересек адам түрлі қиындықтың шешімін таба алады. Үшіншіден, біз басқаларды кемсітуді доғарып, жағдайын түзеуге ұмтылмайтындарды ақымақ санаудың бекер іс екендігін түсінуіміз керек. Қазіргі заман бізді өзінің дегенін орындататын ерке мазасыз балаға айналдырып жібергендей, сондықтан ақылымызға ақыл қосатын, есейетін уақыт келіп деп түйіндейді журналист. Guardian газеті аптаның үздік суреттерін іріктеді. Америкалық Портлендте қара нәсілділердің наразылық шерулері әлі жалғасып жатыр. Ал Ливаннан жеткен мына суретте Бейрут айлағындағы ғаламат жарылыстың салдары әсерлі берілген. Минск милициясымен қақтығысқа түскен наразы топтың бас көтергені де фотографтардың объективінен сырт қалмапты. Ал Рио-де-Жанейроның кедейлер тұратын аудандарында коронавирусқа қарсы зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатса, Калифорния өртпен алысып әлекке түсіп жатыр. Италия бір күндік веложарысты ұйымдастырса, Британия тұрғындары табиғат аясында демалып, сейілдеп жүр. Жаңалықтарымызда жалғастырамыз. Егістіктен сүрдеге дейін. Бұл Түркістан облысындағы ауыл шаруашылығы өнімін өндіретін кәсіпкерлерді қолдауға арналған пилоттық жоба. Шаруаларды қаржыландыруға биыл 1 миллиард теңге бөлінген. Несие кепілге қойылған заттың көлеміне қарай 1 миллионнан 300 миллион теңгеге дейін беріледі. Рәсімдеу мерзімі 10 күннен аспайды. Шаруаларға жобаның шартын түсіндіріп, құжат жинаумен Түркістан әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы айналысады. Салада түйткілді мәселелер де жоқ емес. Дайын өнімді сатуға келгенде кедергілер көп. Оны өткізетін тұрақты жүйе де жоқ. Бұның тиімділігі ұсақ өндірушілерге бұл қолдау болып табылады. Яғни бұл жерде өндірген өнімін бұрында сауда желілеріне сатуға мүмкіндігі болмаса, яғни ол 1 тонна, 2 тонна ұсақ көлемді, аз көлемді өндіреді. Яғни бұның басымдылығы осы жоба қатысу арқылы бұл шаруалар өзінің өнімін жинап, тікелей осы сауда желілеріне сатуға мүмкіндік береді. Қайтару мерзімі 1 қараша 2020 жыл. Қаржы қайтарылғаннан кейін келесі жылы қаңтардан бастап қайттан қарызын алса болады. Ақтауда көпқабатты тұрғын үйлердің қабырғаларын жаппай бояу жұмыстары басталды. Жалпы 25 шағын аудан бойынша 177 үйдің қасбетін сырлау жоспарланған. Әзірге 66 көпқабатты үй түрлі түске енді. Бұл жұмыстарға қарапайым жұмысшылардан өзге альпинистер де жұмылдырылған. Теңіз жағалауы бойындағы үйлердің сырты көгілдір түске боялып жатыр. Тұрғын үйдің төбесіндегі шам шырақ та әрленді. Бұл әлемдегі көпқабатты үйде орналасқан жалғыз маяк. Бұл сырлану жұмыстары 42 айының соңына дейін жоспарланған. Талған жұмыстар қаланың сәулет келбетін жаңарту, яғни абаттандыру, қала тұрғындарына және қала қонақтарына әдемі келбет келтіру мақсатында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол жұмыспен қамту картасы аясында аталған жұмысқа 55 адам жұмысқа алынды.
Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданы Тұғыл ауылында 40 жылдан бері назардан тыс қалып келген әлеуметтік нысандар күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектептің терезесі мен шатырын ауыстырып, іргесін бекітуге қазынадан 257 миллион теңге бөлінген. Балабақшада да осындай жұмыстар атқарылған. Орталық стадион қайта түлеп, заманауи жасанды жабылға төселді. Ауылдың орталық көшелері де асфальтталып, шамдар орнатылды. Енді мәдениет үйін қайта жаңғырту көзделіп отыр. Мне қазір сеп жатқанда мектапта, больницада, мына балабақшаларда қанша біздің осы жігіттер тартылып жұмыс істеп жатыр. Енді көңіліміз толып тұр. Жастар да кетпейді. Қазір мен су бар, газ келсе енді қаладан ешқандай немес айырмашылық жоқ болады ғой қазір бізде. Ауруханамыз, учаскелік аурухана іске қосылса деп, провизорлық орталық ашылса деп, соған қаржы қарастырып, жұмыстар жүргізді. Бүгінгі ауыз су тарту мәселесі бойынша оған өмір тартылмаған екен. Сол мәселе енді тағы да үлкен қуантарлық жағдай. Өмірі бұл немеде болмаған ғой. Ауылымызда спорт кешені болмаған. Соған үлкен спорт комплексі салынады деп проектісі жасалынып, міне аяқталу үстінде. Осы ала берсе күзде басталады деген бір жоспарлар бар. Алла Жамбыл облысында жаңа оқу жылында Шалғай ауылдарда орналасқан шағын мектептер мен оқушы саны 100-ден аспайтын білім ошақтары дәстүрлі түрде жұмыс істейді. Өңірде мұндай 167 білім ордасы бар. Ал қалған мектептерде оқитын 215 оқушы онлайн форматта қашықтан білім алады. Қашықтан оқытуды қамтамасыз ету үшін 30 мыңнан астам компьютер сатып алынбақ. Алайда оқу процесіне интернет кедергі болуы мүмкін. Аймақта қазір 123 мектепте интернет жоқ. Онда 19 мыңға жуық балдар оқиды. Біз енді жұмыс істеп жатырмыз, келісімдеріміз бар. Сол мектептерді уақытша интернетпенен қамтамасыз ету. Оған қосымша біз 70 мың баланы роутер модеммен қамтамасыз етеміз. Оралдағы пәтер иелері кооперативтері қызмет көрсететін көп пәтерлі үйлердің 53%-ы алдағы қысқа сақадай сай. Биыл облыс орталығында 5 шақырымнан аса жылу желілері мен жылыту қазандықтарының басым бөлігі жөнделеді. Қазір станциядағы мүлікті түгендеу жұмыстары жүріп жатыр. Жылумен қамтушы кәсіпорын жөндеу жұмыстарына 400 миллион теңге қаржы бөлген. Жоспар бойынша бұл жылу электр станциясы мен жылу желілерін күрделі жөндеуден өткізуге 405 миллион теңге жұмсалады. Соның ішінде жылу электр станциясына 230 миллион бөлінсе, жылу желілері мен қазандық шаруашылығына 175 миллион теңге қаралып отыр. Қазіргі таңда жұмыстың 60%-ы жасалды. Еліміздің 10 өңірінде дауылда ескерту жарияланды. Қазгидрометтің хабарлауынша, Жамбыл, Түркістан, солтүстік Қазақстан, Қостанай облыстарында күн күркіреп жел көтеріледі. Ақмола, Қарағанды, Атырау және батыс Қазақстан облыстарында бұршақ жаууы ықтимал. Ал Павлодар өңірінде қатты жауын жауып, тұман тұрады. Еліміздің оңтүстік аймақтарында өрт алу қаупі сейілген жоқ. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Психотроптық заттарды өндіретін жасырын зертхана ұйымдастыруға және оның жұмыс істеуіне қатысы бар деген күдікпен 4 адам ұсталды. Оның үшеуі жергілікті, біреуі шетелдік азамат. Күдіктілер Ақмола облысының аумағында, кейін Нұр-Сұлтан қаласында әрекет еткен. Есірткілер интернет желісінде сатылыпты. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің Нұр-Сұлтан қаласы бойынша департаменті, экономикалық тергеу департаменті және Ұлттық ұланның Бүркіт арнайы мақсаттағы бөлімшесімен бірлесіп жүргізген операция кезінде әлгі азаматтарынан есірткі мен психотроптық заттар табылды. Сондай-ақ оларда жасау кезінде қолданылатын химиялық реагенттер мен жабдықтарды әшкереленді. Ұсталған адамдар Ұлттық қауіпсіздік комитетінің тергеу изоляторына қамалды, сотқа дейінгі тергеп тексеру жалғасып жатыр. Ата-аналарының қарауынсыз қалған бүлдіршіндер құдыққа құлап қаза болды. Қара жамылған отбасын екі бірдей баласынан айырған қайғылы оқиға батыс Қазақстан облысында тіркелді. Өткен тәулікте елімізде болған оқыс оқиғалар туралы алдағы топтамада.
Батыс Қазақстан облысында бір үйдің екі баласы ашық қалған құдыққа құлап, қайтыс болды. Оқыс оқиға Бірлік ауылына қарасты Шошай қыстағында болды. Үш жасар қыз бен бір жастағы ер бала тереңдігі 3 метр болатын құдыққа құлап кеткен. Қазір осы жағдайға байланысты сот медициналық сараптама тағайындалды. Құтқарушылардың дерегінше соңғы 3 жылда аймақта балалардың ашық тұрған терезеден құлап кетуінің 20 фактісі тіркелген. Осындай оқиғалар алдында да бізде 2017-2019 жылдары сондай ашық тұрған септиктерге түсіп кеткен оқиғалар орын алған болатын. Сондықтан біздің мынау облыс тұрғындарына айтарым, балаларды мына ересектердің қарауынсыз қалдырмауларыңызды сұраймыз. Осы жылдың өзінде бізде 14 адам суға батты, оның 7-і бала, өкінішке орай. Ақтөбе облысында браконьерлер 70 киікті сұлатып салған. Тәртіп сақшыларының қолына түскен күдіктілер ақбөкеннің мүйізін саудалауды кәсіп етіпті. Бұрын заң алдында жауап беріп, істі болған азаматтардың екеуі шаруа қожалықтарының жетекшілері. Қылмыс үстінде қолға түскендерден киіктің 135 мүйізі мен 11 қол таразысы табылды. Күдіктілердің бірінің үйінен ресми тіркелмеген аңшы мылтығы мен қызыл кітапқа енгізілген жануардың еті анықталды. Ал қорасына жабайы қабанды қамап қойған. Аталған деректер бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Шығыс Қазақстан облысының Ұлан ауданы тұрғыны саудалау үшін 19 түп қара сора шөбін өсірген. Есірткі затын баптап өсіруді қолға алған азамат кезекті жедел алдын алу шарасы кезінде анықталды. Саяжайлардың бірін тінту кезінде полицейлер кептірілген өсімдікті тауып алған. Артынша есірткі заты сол жерде өсірілгендігі де белгілі болды. Тәркіленген бұйымның салмағы 12 келіден астам. Күдіктіге қатысты қазір қылмыстық іс қозғалды. Общий вес изъятых наркосодержащих растений. Күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдар жалғасуда. Оның әрекеті қылмыстық кодекстің 296 бабы, 4 бөлімі және 300 бабы бойынша бағаланады. Бұл баптар бойынша айыпталушы 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жаңалықтарымызда жалғастырамыз. Бейруттегі кемежайда болған жойқын жарылыстан кейін шамамен 4000 ғимарат пен 4200-ден астам автокөлік қирап қалған. Бұл оқиғадан келген шығынды есептеген мамандардың мәліметі. Қазір аймақты күзету жұмыстары күшейтілді. Себебі зардап шеккен аудандарда тонау фактілер тіркеліп, шамамен 40 адам қамауға алынды. Айта кетейік, оқиғадан шаһардан көптеген инфрақұрылымы зақымдалды. Олардың ішінде 100 жыл бұрын бой көтерген тарихи мекемелер де бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша, қазір Бейруттегі медициналық орталықтардың 50%-тен астамы жарамсыз күйде, 300 мыңнан астам тұрғын баспанасынан айырылды. Қайғылы оқиға онсыз да экономикалық жағдайы мүшкіл Ливанды одан бетер есеңгіретіп тастады. Халықаралық ұйымдар өңірде гуманитарлық дағдарыс орнап, азық-түлік тапшылығы пайда болуы мүмкін деп дабыл қағады. Қазір Бейрутке әлемнің түкпір-түкпірінен гуманитарлық көмек жеткізіле бастады. Түркияда әйелдер шеруі жалғасып жатыр. Кеше Анкара көшесіне жүздеген қыз-келіншектер шығып, отбасыдағы зорлық-зомбылықтан қорғайтын Ыстанбұл конвенциясынан Түркияның шығуына қарсылық танытты. Полиция жолды жауып, наразылық танытушылардың тарқауын өтінгенде қақтығыс басталып, күштік құрылымдар 25 әйелді қамауға алған. Түркияның ресми өкілдері аталған келісімнен шығу не шықпау жөніндегі шешімді осы аптада қабылдайтын жеткізді. Айта кету керек, отбасындағы теңдікті сақтауды көздейтін құжатқа 2011 жылы қол қойылған. Биыл ел президенті Реджеп Тайип Ердоған басқаратын партия аталған келісімнен Түркияның шығатын мәлімдеді. Өткен жылы жалпы Түркияда 474 әйел қасақана өлтірілген. Бұл 2011 жылмен салыстырғанда
екесеге көп. Ақыштың Мичиган штатында ата-аналар мектептердің ашылуын талап етіп ереуілге шықты. Жуырда жергілікті билік аймақтағы эпидемиологиялық ахуалға байланысты жаңа оқу жылы онлайн басталатын хабарлаған болатын. Ал жиналғанда балалардың қашықтан білім алуына қарсылығын білдіруде. Наразы жұрт оқушылар мектеп қабырғасында оқып, әрі спортпен шұғылданып, сыныптан тыс үйірмелерге қатысуы керек деген пікірде. Ата-аналар баланың үйде отыруы, оның психологиялық жағдайына кері әсер етуі мүмкін дегенді алға тартады. Бірақ мектеп басшылары болса, оқу форматы енді қараша айында ғана қайта қарастырылады деп отыр. Коронавирус індеті жастардың білім алып, кәсіби шыңдалуына кедергі келтірді. Бұл туралы халықаралық еңбек ұйымы мәлімдеді. Зерттеуге қарағанда оқу орындарының қашықтан білім алуға көшкелі жастардың 65%-нің белсенділігі төмендеген. Сарапшылар дерт жас мамандардың кәсіби дайындығымен жұмыс табуына кедергі болып қана қоймай, психологиялық жағдайына да кері әсер еткенін айтады. Биылғы 2090-да Британия экономикасы соңғы 25 жылда болмаған құлдырауға ұшырады. Бұл жайында ұлттық статистика басқармасы хабарлап отыр. Елдің жалпы ішкі өнімі 1990-мен салыстырғанда 20.4%-ке түсіп кетпек. Бұл 1955 жылдан бері жүргізіліп келе жатқан есептердің ішіндегі ең төменгі көрсеткіш. Мамандар бұл рецессияны тек қана пандемиямен байланыстырады. Өткен аптада Англия банкі биыл елдің жалпы ішкі өнімі 9.5%-ке төмендейтін болжаған. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Uber компаниясы Калифорнияда ғана қызметін бірнеше айға тоқтатуы мүмкін. Басты себеп Сан-Франциско жоғары сотының шешімі. Сот бұйрығы компанияға жүргізушілерді штатқа алуға міндеттейді. Алайда компаниялар еңбек заңын орындаудан бас тартып, жүргізушілермен мердігер ретінде келісімдер бекіткен. Осылайша такси жүргізушілері еңбек және декреттік демалса және өзге де әлеуметтік төлемдерден қағылды. Бұған дейін пандемияға байланысты Uber такси қызметіне деген сұраныс айтарлықтай төмендеп кеткені хабарланған. Қадірлі көрермен, қазір мәдениет жаңалықтарынан хабардар болыңыздар, арнадан алыстамаңыз. Туған жер. Осындай атаумен жастар арасында патриоттық шығармашылық республикалық фестиваль өтеді. Жобаның мақсаты – жас әрі дарынды авторларды анықтау. Шараға 14 пен 29 жас аралығындағы кезгелген жас қатыса алады. Основная цель нашего фестиваля. Фестивальдің негізгі мақсаты – жас авторларды анықтау, олардың шығармашылығын көпшілікке таныстыру. Сонымен қатар біз жас авторлармен авторлық құқықты пайдалану және алу бойынша жұмыс істегіміз келеді. Яғни біз орындаушылық өнерді дамытумен қатар. Осы заңды құзыреттілік аясында қамтығымыз келеді. Фестиваль 2 кезеңнен және 5 бағыттан тұрады. Олар вокал, аспапта ойнау, хореография, бейнелеу өнері және фотосурет. Пандемия жағдайына байланысты шара онлайн форматта өтеді. Қатысушылар әлеуметтік желдегі парақшаларды мұқият қадағалап отырулары керек. Бүгінде фестивальге өтініштер қабылданып жатыр. 5-42-ке дейін онлайн түрде жалғасады. Каждая заявка будет представлена на суд зрителей. Әрбір өтініш көрермен мен қоғамның назарына ұсынылады. Халықтық дауыс беру өтеді. Нәтижесінде біз фестивальдің екінші турындағы финалдық шайқаста кездесетін жас авторлардың 80 финалисін анықтаймыз. Олардың арасынан 3 жеңімпаз суырылып алға шығуы керек. Одан кейін қазылар алқасының пікірі бойынша біздің фестивальдің ең жарқын қатысушылары ұлттық дельфи құрамасының құрамында халықаралық дельфилік жобаларда ел намысын қорғайтын болады. Алматы қаласы тарихының музейінде суретші Зарина Тайсенгированың «Любовь – Шауинг Инсайт» атты онлайн көрмесі өтті.
Көпшілік қауым назарына реализм, романтизм, сюрреализм, абстракция, графика және психоделика жанрларында орындалған туындылар ұсынылды. Егер менің шығармашылығым туралы айтатын болсақ, онда мен салынатын шығарманың техникасы, материалы және жанры. Ойымнан алып, шынайы өмірге әкелгім келетін, бейнеге тікелей байланысты екенін айтқым келеді. Әр картина өзінше ерекше, басқаларына мүлдем ұқсамайды. Менің жұмысымды екі санатқа бөлуге болады. Біріншісі ол, әлгі айтқанымдай, ойыма келіп, қағаз бетіне түспейінше, тыныштық бермейтін бейнелер. Олар әдетте бойымда күшті эмоциялар тудырады. Екіншісі ол, тәжірибелі кескіндеме. Яғни, мен жаңа әлденемен айналысып көргім келгенде түрлі тәжірибелер жасаймын. Зарина Тайсенгированың шығармашылығымен қазақстандық қана емес, америкалық және батыс еуропалық өнерсүйер қауым жақсы таныс. Суретшінің еңбектері көптеген жеке коллекцияларда сақтаулы. Ал карантинмен оқшаулану жағдайында шебер жаңа жауқарларды ушусыз салып, көрме өткізуге дайындалып, жаңа бағыттарда өзін сынап көруге мүмкіндік пайда болғанын айтады. Румынияда халықаралық Трансильвания кинофестивалі басталды. Пандемияға байланысты кинокөрсетілімдер мен ресми іс-шаралар ашық аспан астында өткізіліп жатыр. Клюш қаласында ұйымдастырылған фестивальдің негізгі алаңында әдетте 2000 адамға дейін сияды. Бірақ қазір онда 500 адамға ғана жүруге рұқсат берілген. Ережелер бойынша меймандардың дене қызуы тексеріледі және әлеуметтік арақашықтық шараларының сақталуы қатаң бақылауға алынған. Аталмыш фестиваль биыл 19-шы рет өткізіліп отыр. Биыл фестиваль шымылдығы Фани Ардан және Даниэль Отёй басты рөлдерді сомдаған керемет дәуір комедиясымен ашылды. Амстердам қаласында орналасқан Ван Гог музейі онлайн шеберлік сабақтар сериясын бастады. Ван Гог сияқты сурет салайық деп аталған жоба әлемнің көптеген көрермендерін қызықтырды. Бейнелі өнері саласының мамандары шебердің сурет салу техникасының ерекшеліктері туралы айтып берді. Аталмыш музейде Винсент Ван Гогтың қаламынан туған картиналардың ең үлкен жиынтығы орналасқан. Сондай-ақ онда шебердің замандастары Пабло Пикассо, Клод Мане және Поль Гогеннің туындылары ілінген. Бұл Нидерландта келушілер саны бойынша екінші орында тұрған мұражай. Айта кетейік, ұжым карантин кезінде көптеген онлайн жобаларды жүзеге асырды. Оларды YouTube желісінде ресми арнадан тамашалауға болады. Коронавирус кесірінен Парижде өтетін халықаралық марафон кейінге қалды. Ауқымды шара әуелі 5-ші сәуірге жоспарланған еді. Кейін 18-ші қарашаға ауыстырылды. Енді ол тек келесі жылы ғана ұйымдастырылатын болды. Әлемдегі ахуалға байланысты биыл Париждегі марафоннан бөлек Нью-Йорк, Бостон, Берлин мен Чикагодағы жарыстардың өту мерзімі кейінге шегерілді. Ал Лондон марафонына тек ауқатты азаматтар ғана қатысады. Өз кезегінде Жапониялық Advice Islands компаниясы ел азаматтарына шетелге сапарлауда ұсынды, бірақ тек виртуалды түрде, бәрі де шын көмірдегідей. Ұшақ портына жайғасқан жолаушылар қозғалтқыштардың дауысын естіп, иллюминатордың жердің көрінісін тамашалай алады. Жалпы компания өкілдерінің айтуынша, мұндай саяхатқа ел арасында сұраныс артқан, көктемнен бері билет сатылымдары 50%-ке артыпты. Коронавирус кесірінен шетелге саяхат жасай алмайтындықтан клиенттер бізді таңдайды. Мәселен, кей жолаушылар жыл сайын Гавайиге жол тартып үйренген. Ал қазіргі жағдайда мұндай мүмкіндікті тек біз ғана бере аламыз. Сондықтан бізге деген сұраныс көп. Тікелей эфирдегі жаңалықтарымыз осымен тәмам. Қадірлі көрермен, көпшілік жерде бетперде тағып, арақашықты сақтауға шақырамыз. Амандықта жолығайық.